Бүгін еліміздің барлық мектебінде колледж және жоғары оқу орындарында сыбайлас жемқорлықтың алдын алудың бірыңғай сағаты өтті. Мақсат жастарды ғасыр дертімен күресуде біркісте атсалысуға шақыру. Жас ұрпақтың бойында жемқорлыққа қарсы иммунитет қалыптастыру. Студенттер үшін ең қарбалас кезең енді басталады. Өйткені қысқа емтихан сессиясы таяу. Оқудан бір елі қалмай білімді санасына сіңіре білген жастың бағасы ойдағыдай. Алайда сабаққа бара бермей, сынақтан пара беріп өтемдеушілер көп. Сондықтан бүгінгідей шара жастардың жемқорлыққа қарсы иммунитетін қалыптастырып, кәсіби маман даярлауда маңызы зор. Студенттер сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресуіміз үшін ең біріншіден адал еңбек етіп, адал оқып, адал сессияны тапсыру міндеттіміз. Кейбір студенттер өзінің еріншектілігімен, өзінің қорқақтылығымен осы мұғалімдерге ақша беру арқылы өздерінің сессияларын, өтініштерін тапсырып жатыр. Бірақ біз жаңа заманда оқып жатқандықтан сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұруымыз міндеттіміз. Соңғы екі жылда жемқорлық дерегімен 30 басшы мен орынбасар жауапқа тартылған. Ауызбастырық алғандар тізімінде құқық қорғау органдары қызметкерлері көш бастап тұр. Биылдың өзінде 38 іс тіркелген. Ал бүгінгі бала ертеңгі маман. Жас ұрпақты білімде де саналы етіп тәрбиелеумен қатар қоғам дерті атанған сыбайлас жемқорлықтан таза тұлға етіп қалыптастыру басты мақсатымыз, дейді ұйымдастырушылар. Әр адамда, әр қоғам қатысушы бұл жемқорлықтың зиян екенін білу керек. Яғни оның кесірінен сапасыз жол, сапасыз үй, сапасыз объектілер осын түсіну керек. Өйткені оның зияны ол тек қана өзіне емес, өзінің туыстарына, достарына, қоғамға зиян келетін болады, түсіну қажет. Жаңағыда әртүрлі өкінішке орай интернет беттерінде қауесеттер шығады. Кез келген мәлімет, кез келген факт айтылған бойынша біздерде түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Біз қазіргі таңда мектептерде қамқоршылар кеңесімен, ата-аналар кеңесімен кездесу жұмыстарын ұйымдастырып, мектептерде мысалы заңсыз ақша жинауға болмайтындығы жөнінде түсіндірудеміз. Дәл осындай кездесу қаладағы барлық орта білім беру ұйымдары мен өзге де оқу ордаларында ұйымдастырылды. Назерке Тоғжан, Айбек Санғалиев, Нұржан Ғимыранов, Ақжайық арнасы.